Әділбек Мұсабеков осы саланың майталманы. Өйткені 16 жыл жер кадастры және жылжымайтын мүлікті тексеру департаментінде аянбай еңбек етті. Бүгінгі жиынға қызметтес болған әріптестермен қауышуға келіп, еңбек жолындағы ең жарқын сәттерімен бөлісті. Енді кейін 4 жылдан соң пенсияға шығып, қазір пенсионермін. Мына жердегі пенсионерлерді абыроймен демалып, бала шағасының немерелерінің қызығын көрсін демекшімін. Ал енді жұмыс істеп жүрген жастар жақсылап жұмыс істеп, халыққа, елге адал жұмыс істеңдер. Жиын барысында мекеме қызметкерлері жайында естелік суреттерден арнайы бейнеролик әзірленіп, көпшілік назарына ұсынылды. Жылжымайтын мүлік орталығы деген де, ол енді менің азамат боп қалыптасуыма, үйлі баранды болуыма, балашаға өсіруіме, оларды оқытуыма, барлығында осы мекеменің азаматтарының арқасында, осы мекеменің арқасында барлық адами тіршілігімнің бәрі осы жерде өтті. Сондықтан өте қатты сағынам. Қазіргі таңда ауысып орнымда балам бас маман боп, келінім мұрағатшы боп, сол қазығұрт аудандық жылжымайтын мүлік орталығында істеп жатыр. Жер кадастры және жылжымайтын мүлікті тексеру департаменті 1997 жылы құрылған, содан бері атауы бірнеше рет өзгерген. Бүгінде азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы құрамындағы департамент ретінде жұмыс жасайды. Жер кадастры және жылжымайтын мүлікті техникалық тексеру департаментінің құрылғанына 20 жыл толуына арналған алғыс хатпен бірнеше азаматтар марапатталды. Оның ішінде көп жылдық еңбек өтілі бар мекеме қызметкерлері де бар. Постановление правительства Республики Казахстан номер 1261. 1997 жылы Қазақстан Республикасы үкіметінің нөмірі 1261 шешімімен мүлікті бағалау басқармасы республикалық мекемесі құрылған болатын. Мекеменің заңды тіркелген уақыты 1997 жылдың 12 желтоқсаны. Демек, біздің жұмыс жасап келе жатқанымызға 20 жыл толып отыр. Жиынға ұзақ жылдар бойы осы салада қызмет істеген барлық зейнеткерлерді шақырып, алғыс хатпен марапаттап отырмыз. Жиын соңында зейнеткерлер еңбектің еленгеніне ризашылық айтып, өздерінің ақ батасын беріп, жұмыстарына сәттілік тілеп тарқасты. Қасым Хабиболлаұлы, Дастан Авдиев, Нар-Ньюс.